Көлік салығына төлемей жүргендер көп. Бүгінде 10 мыңға жоқ жүргізушінің 319 миллион теңгеден астам қарызы бар. Мұны ескерген мемлекеттік кірістер басқармасы мен сот орындаушылары қарызсыз қала акциясын өткізіп жатыр. Егер полицияның ілмегіне ілінсеңіз, көлік айыппұл тұрағына қойылады. Қарызсыз қала акциясының мақсаты салық төлемеген төлеушілердің көліктерін айыппұл тұрағына жабу болып табылады. Акция осы жылдың аяғына дейін жалғасады. Келеңсіз жағдайға қалмау үшін қаланың тұрғындарын уақытылы салық төлеуге шақырамыз.